Василькевич тер отпасының баспанасы бірақ сәтте отқа оранды. 1950 жылы салынған екі қабатты ғимараттың электр сымдары ескірген. Өрттің шығуына да сол себеп. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қортындысы бар. Онда өрт электр сымының тұйықталуынан болған деп жазылған. Өрт кезінде 74 жастағы үй иесі ұйықтап жатыпты. Үстіндегі көрпесі отқа оранған кезде айғайлап көмек сұрапты. Өздігінен қозғала алмайтын мүгедектің аяғын күйік шалған. Осы сәтте жұмыстан үйіне қайтып бара жатқан ефрейтор Рысқали Еңсепбаев көк түтінге оранған үйден тұрғындарды алып шығады. Бабушка или там кого? Детей. Тілсіз жаудан төрт бөлмелі пәтердің сау жері қалмаған. Қызылы жалын жалпы аумағы 56 шаршы метр жерді жалмапты. Өрт 16 сәуір күні кешкі 7-де тұтанған. 73 жастағы Людмила Василькевич сыртқа көйлекшең атып шыққанын айтады. Құжаттарының аман қалғанына шүкіршілік етеді. Ой, я не могу. Людмила Василькевичтің жанайқайын жанында тұрып сезіндік. Жағдайын айтып, көз жасына ерік берген зейнеткер мейірімді жандардың көмегіне зәру. Потом памперсы надо. Все вот такое. Жұбайым мүгедек, мүмкіндік болса, бізге ересектерге арналған жүргек керек еді. Жүрек сұрқатымен есепте тұрмыз. Жұбайым қозғалады алмайды. Дәр-дәрмектер қажет. Көршілерім киім-кешек әкеліп берді. Өзім үстімдегі халатпен қалдым. Тезірек пәтерімізге оралсақ екен деп тілеймін. Людмила Василькевич облыстық ұлттық қауіпсіздік комитетінде 30 жылға жоқ дәрігер болып жұмыс істеген. Қайғылы оқиға жайлы естіген әріптестері бұл отбасыға қол ұшын созбақ. Ал отағасы болса спорт саласының ардагері, өмір бойы балаларды жаттықтырған. Өрт шыққан үйде тұрып жатқандарына 40 жыл болыпты. Қазір мұнда жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Ресейден зейнеткердің ұлы келіп пәтерді қалпына келтіру жұмыстарына кірісіп кеткен. Помощь какая физическая там по этот штукатурить может клей. Оқиға жайлы естіген бойда Ақтөбеге ұштым. Әзір терезелерін алмастырып қойдым. Есіктерін әкеліп жатыр. Төбесі мен жарын тегістеймін. Барымызша әрекет етіп жатырмыз. Құрылыс материалдары әлі де керек. Қайырымды жандардың көмегімен бас тартпаймыз. Тезірек пәтерді жөндеп, әке-шешемді үйге қайтарсам деген ойым бар. Өткен ғасырдың 50-ші жылдары салынған төрт пәтерлі екі қабатты шағын үйдің электр желілері әбден тозған, ғимаратта ескі, мүлікке сақтандыру жасалмаған, сондықтан да төтенше жағдай болған пәтер иелеріне ешқандай көмек тағайындалмаған. Жанар Датқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік.